назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар қызметі. Күннің басты жаңалықтар мен Мирамгүл Салқымбаева. Армысыздар, бүгін көретіндеріңіз. Мәдениет қызметкерлер мен өнер иелерінің күніне орай облыстағы 23 сала маманы марапатталды. Теміртау қаласында түгі қалмай жанып кеткен адамның мәйіті табылды. Қазір полиция қызметкерлері марқұмның кім екенін анықтап жатыр. Қарағандылық мектеп оқушылары үшін IT-сыныптар тегін қызмет көрсететін болады. Себебі Нұротан партиясының облыстық филиалы 22 жаңа белсенді жоба әзірледі. Қарағанды облысында медицина мамандары тапшы. Оның бір себебі жергілікті елді мекендерде дәрігерлерге тұрғын үйлер жетіспейді. Енді алдағы уақытта аталмыш түйткілдер шешіліп, ақ халаттыларды баспанамен қамту шаралары қарастырылмақ. Бұл мәселелер облыстық әкімдікте аппарат жиынында қарастырылды. Өңірде дәрігерлерді үймен қамтуда тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. Баспанамен қамту шаралары Шахтинск, Балқаш қалаларында басталған. Медицина қызметкерлеріне Абай, Шахтинск және Саран қалаларында тұрғын үйлер даярлануда. Қарағанды қаласында 100-ден астам пәтер жөндеу мәселесі қарастырылуда. Балқаш қаласында жиһаз және тұрмыстық техникалармен жабдықталған 18 қызметтік пәтер дәрігерлерге берілді. Осы бастама медицина мамандарына тұрақтандыруға ықпал жасап отыр. Денсаулық сақтау басқармасы басшысының мәліметінше, бүгінде облыста медицина саласында 15 мыңға жуық адам еңбек етуде. Алайда 107 дәрігер жетіспейді. Бұл олқылықты жас мамандар арқылы толтыру қажет. Өткен жылы аймағымызда медицина жоғары оқу орнының 273 түлегі жұмысқа тұрған. Оның ішінде 23-і ауылдық елді мекендерге орналасты. Сонымен қатар облыстық медициналық мекемелерде 250-ден астам зейнеткер қызметін жалғастыруда. Облыс әкімі денсаулық сақтау саласында кадр жетіспеушілігін шешудің түрлі жолдары бар екенін де ескертті. Сол ауылдың балаларын сол жерге дайындап маман қылып жіберу керек қой. Есенғазық тілеуіз. Со механизмін жасаңыз, бізге мүмкіндік заң берді ғой, елбасының тапсырмасы болды бұл бойынша. Бізге енді соны орындау керек. Аймақ басшысы кадр жетіспеушілігінің дұрыс жолын тапқан Қарағанды, Жезқазған, Сәтбаев қалаларының әдістерін өзге қалаларға да қолдануды ұсынды. Ал Ержан Нұрлыбаевтың айтуынша, мұндай жобалар жүргізіліп жатыр. Қала әкімдіктер тұрғын үй ретінде қайтадан жөндеуге келетін нысандарды қарастыруда. Бұл бағдарлама бойынша 2018-2020 жылдары 170-ке жуық дәрігер баспанамен қамтылмақ. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда әр жыл сайын дәстүрлі түрде 21 мамыр мәдениет саласының мамандар мен өнерпаздардың кәсіби мерекесі аталып өтеді. Биылғы жылы да бұл мерекені қарағандылықтар ерекше тойлады. Облыстағы 23 мәдениет қызметкері мен өнер иесіне облыс әкімінің сыйлығы тапсырылды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов кәсіби мерекемен мәдениет саласының мамандарын құттықтады. Биылғы жылғы мерекелік бағдарлама өткен ғасырдың 20-шы жылдарындағы кино өнеріне арналады. Кештің көркін киелі сахнаның үздік майталмандары кіргізді. Олар түрлі қойылымдар сахналап, ән мен биден шашу шашты. Салтанатты шарада 21 номинация бойынша облыс әкімінің сыйлығы табысталды. Онда үздік мәдениет қызметкерлері және өнер адамдары 500 мың теңгеден сыйақы алды. Сондай-ақ аймақ басшысы Ерлан Шақанұлы өңірдің мәдениеті мен өнерін дамытуға атсалысқан жандарға алғыс білдіріп, оларды кәсіби мерекемен құттықтады. Басқаңызды ең алдымен бүгінгі кәсіби мерекелерімізден шын жүректен құттықтаймын. Жалпы кез келген ұлттың есімі ерекшелігінен әрине ең алдымен төл мәдениетпен ерекшелігінен тұғырлы тұлғаларымен танылады. Немен мақтанады? Әлемдік өркениеттің алтын қорына қосқан үлесімен мақтанады. Елбасы сөзімен айтсақ, ұлттық салт-дәстүрлеріміз, тіліміз бен музыкамыз, әдебиетіміз бір сөзбен айтқанда ұлттық рухымыз бойымызда мәңгі қалуға тиіс. Облыс әкімі өз сөзінде аймағымыздағы мәдениет саласын дамыту биылғы жылы басты назарға ілініп отырғанын атап айтты. Оның ішінде тозығы жеткен мәдениет үйлерін жөндеу жұмыстарына бөлінетін қаражат көлемі ұлғайған. Шаһарымызда жаңа концерттік зал салу жоспарланып отыр. Сонымен қатар музыка мектептеріне жаңа аспаптар сатылып алынған. Одан бөлек ауылдай аймақтарда өнер саласын дамыту қолға алынбақ. Олардың материалдық базасын нығайтуға,
жөндеу жұмыстарына кірісетін боламыз. Таяу жылдары барлық ауыл клубтарын толық жаңарту үшін тиісті жұмыстарды қолға ала бастады. Одан бөлек алғаш рет ауылдық мәдениетті дамытудың 3 жылдық кешенді жоспары қазіргі кезде әзірленуде. Бұл күні мәдениет саласына ерекше еңбек сіңірген және өнер саласының асқақтауына үлес қосып, үздік деп танылған жандар марапатталды. Облыс әкімінің басты сыйлығы 1 миллион теңге мамандығына адалдығы үшін номинациясында Тайжан Қалмағанбетов атындағы Жезқазған филармониясының әртісі Ғалым Мұхамединге тапсырылды. Құрметті ағайындар, өнер жұлдыздары, тарландары, мына біздің мерекеміз құтты болсын. Мына менің алған кішкентай еңбегім. Жыл номинациясы бойынша осы салада 27 жылға жуық уақыт еңбек еткен Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының әртісі Бауыржан Сүлейменов марапатталды. Мереке қарсаңында Бауыржан 500 мың теңгенің сертификатын алды. Театр әртісі бүгінге дейін 90-ға жуық рөлдерді сомдаған. Мұндай марапаттар өнер адамдарының шығармашылық ынтасын арттырады, дейді номинация иегері. Сонымен қатар актердің жоғары дәрежедегі алғашқы жүлдесі болғандықтан ішкі сезімін де жасырмады. Қатты толқыдым. Қазір елбасының айтып атқаны сөз бар ғой. Рухани жаңғыру туған еліңе туыңды тік деп. Сол туған елдің рухани өміріне қосып жүрген үлесіміз үшін біздің еңбегімізді жоғары бағалап осындай деңгейге көтеріп алып келді. Аймақ басшысы өз сөзінде атап өткенде, Сарыарқа өңірі талантты өнерпаздар мен мәдениеті бай аймақ. Олар қолдарынан келгенше елімізді әлемдік аренаға танытуға атсалысуда. Сондықтан да бұл жандарға қолдау көрсетіп, демеп отыру аса маңызды. Аяжан Ералқызы, Шалқар Алтынбеков, Тастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Белгілі диктор Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Галина Рахимова 80 жасқа толды. Мәдениет қайраткерінің мерейтойына орай облыс әкімі Ерлан Қошанов журналистпен арнайы кездесіп, мерейлі мерекесімен құттықтады. Сондай ақ бас қосуға Галина Сағындық қызымен бірге қызмет атқарған әріптестері, бұрынғы шәкірттер мен ардагер журналистер де келді. Галина Рахимова Көкшетау қаласында дүниеге келген кешегі диктор, бүгінгі ардагер, студент кезінен бастап ерекше даусымен көпшілікке танылған. Ол 1959 жылы Қарағанды телестудиясына жұмысқа орналасады. Еңбек жолында жүрген уақытта партия ұйымының хатшысы, кәсіподақ комитетінің төрайымы болып жұмыс істейді. Бүгінде абыройлы қызмет атқарған журналист 80 жасқа толып отыр. Мерейтой иесін аймақ басшысы Ерлан Қошанов құттықтап, журналистің сүйіктісіне қосқан үлесіне айрықша тоқталды. Сіз халықты махаббатына бөлінген адамсыз. Сондықтан да біз осы облыс тұрғындар атынан сізді білетін ертеректе кейінгі жастар бар, солардың барлығының атынан, әріптестерінің атынан шын жүректен осы мерейтойыңызбен құттықтаймыз. Сізге зор денсаулық тілейміз, сізге ұзақ өмір тілейміз, алдағы отбасымызда тек бақыт өмір болсын. Сондай ақ Галина Сағындыққызы аймақтық телебағдарламаларды республикалық және бүкіл одақтық телеарналарға бірнеше мәрте ұсынып, жоғары шығармашылық бағаға ие болған. Өзінің кәсіби деңгейінің арқасында 1982 жылы теледидар дикторының жоғары санатты лауазымы берілді. Салтанатты жиын барысында журналистің достары мен әріптестері де өз жылы тілектерін білдірді. Бір арнада 20 жылдай уақыт бірге жұмыс істеген телеоператор Мирам Ғабдулин диктордың жұмысына деген жауапкершілігі мен асыл қасиеттеріне жоғары баға берді. Кино телеоператор болып істедім, сол кісілердің жанында ана кісі мынау үлкен передачылар болсын, қандай жауапты ақпаратта сұрақтар көтерілсе, соның бәріне ол кісі қатысып жүрді. Сондай авторитеті мол, өте жауапты адам болды ол кісі.
Облыстық мемлекеттік мұрағаттың жеке қорына диктордың телеарна мен радиодағы өмір жолдары және суреттері қойылған. Аслана сынғыр үні мен сұлу жүзін жоғалтпаған, байсалды қалпынан танбаған. Бүгінде көпшіліктің еңбегін елеп, құттықтап жатқанына өз ризашылығын білдірді. Ақпарат құралдары ол өмірдің айнасы дейді, ол айнада әртүрлі көрінеді. Бүргін әдемі, бүргін бұлыңғыр деген сияқты. Сол өмірімізді жақсартып, әдемілеу үшін, байыту үшін, дамыту үшін біздің журналистер, біздің теле еңбеккерлер барлығы күні-түні талмай еңбек етеді. Соны бүгінгі күні мінекей облыста бағаланып отыр. Әкемі бәрімізді шақырып, құттықтады, рахмет айтты. Мен де о кісіге рахмет айтып, құттықтаймын. Редакторлық міндетінде Галина Сағындыққызы кіршіксіз, мүлтіксіз атқарып, орыс тілдерінде хабар жүргізген. Өзіндік мектебін қалыптастырған тележылдыздың еліне сіңірген еңбегі де ескерусіз қалмады. Ақпарат саласы майталманының мақтау мадақтамаларда жетіп артылады. Ажырқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Теміртау қаласында ер адамның мәйіті табылды. Панфилов көшесі маңында белгісіз біреулер ер азаматты өртеп жіберген деп хабарлайды облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. Сол көшеден өтіп бара жатқан адамдар өртеніп жатқан азаматты көріп полиция қызметкерлерін шақырған көрінеді. Куәгерлердің айтуынша осы аймақта соңғы уақытта күмән туғызатын азаматтар көп кездесіп, түрлі оқиғалар жиі болады екен. Оқиға орнынан полиция қызметкерлері кілт жартылай жанып кеткен 1000 теңге және жарамсыз болып қалған банк картасын тауып алған. Аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр, тиісті сараптамалар тағайындалды. 2017 жылы суға шомылу маусымында 12 адам суға батып кеткен. Бұл көрсеткіш өткен жылдармен салыстырғанда жоғары болып отыр. Дегенмен төтенше жағдайлар қызметкерлері тиісті мекемелермен бірлесе жұмыстардың атқарылып жатқанын айтуда. Бұл мәселелер облыстық төтенше жағдайлар департаментінде өткен брифингте талқыланды. Жазшыға шомылу маусымы басталғанда құтқарушылардың жұмыстары да еселене түседі. Тіптен жылдан жылға суға кетушілер қатары көбейіп келеді. Аймағымызда 2017 жылы 12 адам суға кетіп қалған. Мұндағы мәселе адамдар суға түскенде қарапайым қауіпсіздік ережелерінің өзін сақтай бермейді. Барлық өзендер мен су қоймаларында құтқару қызметін жасақтау мүмкін емес. Бүгінде өңірде 7 құтқару бөлімшесі бар. Аудандар мен қалалардың әкімдіктеріне жаңағындай ерікті құрылымдар құрып, солардың күштерімен өздерінің қызметкерлерін тартып, біздің жергілікті бөлімдерімізді тартып, жаңағындай насихаттау, агитациялық жұмысты жүргізіп, бүкіл су қоймаларын аралап, жергілікті полиция қызметтерімен бірге сондай жұмыстарды нақты арнап, бағыттап отырмыз. Құтқарушылар үнемі алдын алу шараларын өткізіп тұрады. Балықшылар мен оқушылар арасында 5000-ден астам дәрістер мен кездесулер ұйымдастырылып, 2000-ға жуық акваториялық патрульдеу шаралары атқарылды. 307 рейд жүргізілді. Білім мекемелерінде суға кетіп бара жатқандарды құтқару, алғашқы медициналық көмек көрсету шаралары оқушыларға үйретіледі. Сонымен қатар суға түсу орындарында тәртіп бұзғандарға шара қолданылып, алкогольдік ішімдік ішкен 38 азаматқа әкімшілік айыппұл салынды. Ал тәртіп бұзғандарға 5 айлық есеп көрсеткіші бойынша айыппұл салынады. 1 айлық есептік көрсеткіш 2405 теңге. Сондықтан суға түсу орындары үнемі полицияның қадағалауында болады. Тұрғындарға табиғатты аялап, қоғамдық тәртіп сақтауға шақырамын.
Облыс аумағында 400-ден астам су қоймасы мен өзен бар. Дегенмен кездескен өзен судың бәріне түсуге рұқсат берілмеген. Құтқарушылар осынау рұқсат берілмеген орындарға суға түсуге тыйым салады. Және адамның мас күйінде шомылуға болмайды. Сондықтан төтеншеліктер арнайы құтқару қызметі қамтылған аймақта ғана суға түсіп, жағадан алысқа ұзауға, суық суға шомылуға болмайтынын ескертеді. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Рухани жаңғыру облыстық жобалық кеңсесінде республикалық жобалық кеңселердің басшыларының кездесуі өтті. Іс-шара барысында сала мамандары өздерінің жұмыс жоспарларын ұсынды. Сондай-ақ жобалық кеңсенің басшылары рухани жаңғыру бағдарламасының жобалық командасының қызметін жақсарту бойынша мәселелер мен ұсыныстарды талқылады. Бүгінде Қарағанды облысында рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша 200-ден астам жоба іске асырылуда. Айта кету керек, орталық Қазақстан бұл салада ірі жобалар қорын ұсынған. Осынау бағдарламаларды жүзеге асыру туралы және басқа да мәселелер бойынша аймақтық жобалық кеңестің отырысында талқыланды. Қарағанды облыстық жобалық кеңсесінің жетекшісі Гүлнар Құрбанбаева бағдарламаның маңыздылығына тоқталып өтті. Бағдарлама өздігімен жұмыс істемейді. Мұны ұлттық бағдарлама десе болады. Себебі ол алдын ала жоспарланбайды және мемлекеттік органдар реттеп отырмайды. Оның бәріне кәсіпкерлер, қоғамдық ұйымдар, жеке азаматтар бастама көрсетеді. Сонда ұсынылған тиімді жобалар мемлекеттік бюджеттің қаражатына атқарылады. Кездесуде қатысушылар бүгінгі таңда әрбір қазақстандық елдегі қоғамдық саяси процестердің белсенді өкілі екенін атап өтті. Бұл азаматтардың аймақтық жобалау кеңселеріне келіп ұсынған көптеген идеялар мен ұсыныстарын дәлелі. Кездесу барысында әр кеңсенің өкілі рухани жаңғыру бағдарламасын одан әрі іске асыру бойынша өзінің көзқарасы мен пікірін жеткізді. Мәселелер туындаған кезде, яғни бұл бізде жобалық менеджмент жүзеге асыру кезінде бұл белгілі бір критерияларға туындауы мүмкін. Сондықтан да бізде барлық мәселелер шешу үшін осындай өңірлер арасындағы тәжірибе алмасуды қажет етеді. Яғни біз басқа өңірлерде қандай да іс-шаралар жүзеге асырылып жатқандығы және қандай да жобалардың қалай жүзеге асырылып жатқандығын білу мақсатында. Қазақстан бойынша рухани жаңғыру бағдарламасын 16 аймақты кеңсесі бар. Аталмыш кездесудің мақсаты бағдарламаны ұйымдастырудағы күш-жігерді біріктіру және жалпы тәсілдерді дамыту. Аймақтық кеңселердің басшылары барлық қазақстандық жобаларды және идеяларды тиімді іске асыру мақсатында жоспарлау және қаржыландыру жүйесінде бірыңғай тәсілдерді әзірлеуге қатысты. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді қарағандылық мектеп оқушылары үшін IT сыныптар тегін қызмет көрсететін болады. Себебі Нұр Отан партиясының облыстық филиалы 22 жаңа белсенді жоба әзірледі. Бұл жобалар шағын және орта кәсіптерді қолдап, білім беру саласын дамытуға, сондай-ақ рухани жаңғыру сандық Қазақстан бағдарламаларын жүзеге асыруға ықпал етеді. Жаңа бағдарламалардың қалай жүзеге асатындығы жайында арнайы құрылған жұмыс тобының мүшелері айтып берді. Нұр Отан партиясының облыстық филиалы ұсынып отырған бастамалардың нақты бағыттары айқындалған. Олар шағын және орта бизнеске қолдау көрсетіп, білім беру саласын дамытуға ықпал етеді. Осы міндеттерді орындау үшін Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев бастаған арнайы жұмыс тобы құрылды. Жұмыс тобы желілік кестеге сәйкес жобаларды іске асырады. Партия қызметін жаңғырту жөнінде нақты тапсырмасы бойынша қазіргі уақытта Нұр Отан партиясына жаңа жобалар жүзеге асырылды. Ең алдымен бұл жобалар еліміздегі стратегиялық бағдарламаларды, құжаттарды жүзеге асыруға жүйелі түрде қатысуға, білікті кадрларды қалыптастыруға, партия қызметін жаңғыртуға бағытталған. 22 жобаның ішіндегі әлеуметтік мәні бар жоба IT сыныптардың ашылуы. Бұл компьютерлік сауаттылықты арттырумен қатар жас ұрпақты да программалау тілін үйренуге мүмкіндік береді. Себебі IT сыныптардың ашылуы жаңа мамандар даярлауды талап етеді. Яғни жаңа жұмыс орындары да пайда болады деген сөз. 100 IT сыныптарын ашу идеясын Атамекен және Қарағанды қаласының IT компанияларының бірі қолдады. Осы сыныптардағы сабақтар факультатив түрінде өтеді. Еліміз бойынша IT сыныптары 450 мың оқушыны қамтитын болады. Осы арнайы жаңағы сынып ашылады. Сол сынып жаңа Хадиша Базарбаевна айтып кеткендей, мақсаты ол жаңағы балаларға тек қана информатика ақпарат беру или программированиені үйрету емес, а қосымша бағдарламалар беру.
Со қосымша бағдарламалар ол сабақтан тыс факультативті деп айтамыз ғой. Со мақсатта беріліп отырған тапсырмалар. Қарағанды қаласында алғашқы IT сыныбы дарынды балаларға арналған мұрагер мектебінде 25 мамырда ашылады. Бұл биылғы жылы іске асырылатын көптеген жобалардың бірі ғана екенін атап өткен жөн. Жұмыс тобының мүшелері ауылдық жерлердегі балаларды ағылшын тілін оқытуға және кітапханаларда заманауи білім орталықтарын құруға ерекше назар аударуға ниетті екендігін атап айтты. Президенттің 5 әлеуметтік бастамасы аясында ұсынылған жобалар 2020 жылға дейін толығымен жүзеге асады. Елбасының игі бастамасы халықтың әлеуметтік жағдайын көтеріп, игістерді арттыруға септігін тегізбек. Айжан Ералқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесің.